Махамбет Өтемісұлының мынандай өлең жолдары бар. Арқаның қызыл изені, басы күрдік, түп арал, қыдырашалар аруана. Еліңде қария болмаса, жастарың болар диуана. Бір сынаған жаманды екінші қайтара сынама. Тірлікте сыйсыз ағайын, құм құйылсын көзіңе. Өлгенде бекер жылама. Міне, мағынасы осынша терең, ешқандай ұлтта жоқ. Тілдік қоры өте бай қазақ деген халықтан шыққан Махамбет батырдың осы бір шумақ өлең жолдарын шет елдің менмін деген небір білгір ғалымдары қанша әрекеттенсе де аудара алмаған. Қанекей,